Түркістан облысында туристік нысандарда күрделі құрылыстар жүргізіліп, жергілікті эко жүйе бұзылып жатыр. Бұл туралы облыс әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен аппарат мәжілісінде айтылды. Ол туризмді дамыту бағытындағы жұмысты жандандыру тапсырды. Әкімнің сөзінше, туристерді тартудың бірден бір жолы оларға сапалы қызмет ету. Түркістан облысына келуге қызығушылық танытатындар қатары күн санап артып келеді. Түрк әлемінің туристік астанасы атанған Келі өңірде соған сай жобалар қолға алынбақ. Ақсап тұрған сала, сервис, тазалық мәселесі тағы бар. Облыс басшысы ең алдымен осындай кемшіліктерді түзеп алуды тапсырды. Аудан қала әкімдері, сіздер қолдарыңыз қалыңыздар. Жайдан жай жақсы болдым деп, осыны істедім деп не амансыздар? Ойламаңыздар, ертеңгі осылай жұмыс ары қарай істей береміз деп. Реті келгенде онда сіздерге ренжімеңіздер, орын босатыңыздар дейміз. Қандай жақсы адам болса да нәтиже болмаса, онда ары қарай не болмайды, жұмыс болмайды. Әлемнің танымал музейлерінде смартфондарға орнатылған электронды аудиогидтар пайдаланылады. Бұл Түркістанға үлгі болу керек. Сондай-ақ электрокарлар жұмысын реттеу, жүргізушілеріне экскурсиялық кітапшалар тарату, оқытудан өткізу маршрутын бекіту қажет, дейді облыс әкімі. Ал салаға жауаптылар Түркістанға келушілер қызмет сапасы мен әжетхана мәселесіне шағымданғанын жасырмады. И благодаря визит-центрам они добились очень большого результата. Ну, в смысле, там сразу и туалет, санузел, и так далее. Визит орталықтардың арқасында кей жобалар тым жақсы көрсеткіш беріп отыр. Әжетхана жуынатын жер мәселесінде экологиялық жолмен шешу керек. Қазір мұндай жобалар алтын емелде де қолға алынып жатыр. Жалпы жыл басынан бері өңірге 15 мың шетелдік турист келген. Өңірдегі нысандарға негізінен Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтары барады. Аптасына 25-30 тур ұйымдастырылып, мыңнан аса адам экотуризм бен киелі аймақтарды тамашалайды. Әлемдік тенденцияны ескере отырып, туризмді дамыту барысында экологиялық таза жобалар қолданылатын болды. Түркістаннан Лаура Сарман, Ербол Махашев, жаңалықтар.